Қасым Жомарт Тоқаев парламент сенатының төрағасы болып қайта сайланды. Елбасы ұсынған кандидатураны депутаттар жасырын дауыс беру арқылы бірауыздан қолдады. Пленарлық отырыста сондай-ақ сенат спикерінің орынбасары болып Бектас Бекназаров қайта тағайындалды. Ал жоғары палата депутаты Дархан Қалетаев парламент сенатының тұрақты комитеті құрамында қалды. Ол халықаралық қатынастар, қорғаныс және қауіпсіздік комитетінде жұмысын жалғастыра бермек. Құрметті әріптестер, президенттің ұсынысын қолдап, маған сенім білдіргендеріңіз үшін баршаңызға көп рахмет. Елбасына маған тағы зор сенім артқаны үшін шынайы алғысымды білдіремін. Енді бірге жұмыс істейтін болдық. Елбасының экономикалық және саяси реформаларын жүзеге асыруды заңнамалық тұрғыдан қамтамасыз ету біздің негізгі міндетіміз. Ал 2013 жылдан бері сенат депутаты қызметін атқарып келген Ләззат Қиынов жоғарғы палатаның құрмет грамотасымен марапатталып, елбасының жарлығымен жұмысын тәмамдады.